Сәлем достар, істермен бүгін оңай әрі тез дайын болатын витаминге бай жемістерден жасалған шырша салатының жасалу жолымен бөлісемін. Каналыма подписать етіп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Әрқашан сіздермен жаңа рецепттермен бөлісіп отырамын. Қалауларыңыз бойынша өздеріңізге ұнаған жемісті алсаңыздар болады. Менде жемістердің осы түрі және йогурттың өте қою түрін қолданған дұрыс. Мен творожок деген түрін қолдандым. Келесі алмамызды осылай жалпақ қылып турап, ортасындағы қажет емес қатты дәнектерін алып тастаймыз. Және барлығын осылай майда 4 бұрышты қылып тураймыз. Дайын болған алмамызды бөлек ыдысқа салып аламыз. Келесі мандаринді де дәл солай майда 4 бұрышты қылып турап, оны да бөлек ыдысқа салып аламыз. Әр жемісті осылай майда 4 бұрышты қылып турап, барлығын бөлек-бөлек ыдысқа салып алғандарыңыз дұрыс. Ал кивиді ортасынан осылай бір бөліп, жіңішке қылып тураймыз. Бұл бізге бетін сәндеу үшін қажет болады. Ал енді салатымызды жинауға кірісеміз. Ең алдымен алманы салып, осылай ұзынша 3 бұрыш формаға келтіреміз. Енді бетіне қою йогуртымызды барлық жеріне бір тегіс қылып жағып шығамыз. Және келесі менде мандарин, оны да дәл солай 3 бұрыш формада барлық жеріне қойып шығамыз. Оның да бетіне йогуртты дәл солай бір тегіс қылып жағып шығамыз. Барлық фруктыларды осылай қабат-қабат қылып жинаймыз. Енді жасыл түсті шыршамызды шығару үшін жіңішке қылып туралған кивиімізді бір-біріне жалғастырып, осылай шыршаның формасына қойып шығамыз. Міне біздің витаминге бай шырша салатымыз дайын. Жасап көріңіздер, жасалу жолы өте оңай әрі дәмді болады. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен бірге болған Мадина.